Іс-әрекет. Мысалмен түсіндірейік. Готовить етістігіне мысал келтірейік. Он готовил 2 часа. Ол 2 сағат бойы тамақ пісірді. Бұл жерде біз ұзақ процесті айтып тұрмыз. Фокус тамақтың дайын еместігіне емес, пісірілу процесінде болып тұр. Енді приготовить етістігіне мысал келтірейік. Он приготовил ужин. Ол кешкі ас дайындап қойды. Яғни бұл жерде біз нәтижені айтып тұрмыз. Дайын кешкі ас. Фокус бұл жерде нәтижеге болып тұр. Сонымен, НСВ бұл аяқталмаған іс-әрекет, ұзақ процесс. СВ бұл аяқталған іс-әрекет, нәтиже. Келесі мысал. Настя рисует. Катя нарисовала картину. Настя сурет салып жатыр. Процесс үстіндегі етістік. Ал Катя